Мактарал аудандык ички иштер башкармасынын кызматкерлери каракчылык шабуул жасоо фактысын ашкерелет. Бул тууралуу арызданган жергиликтүү 25 жаштагы тургун түнкү саат 1'de өзүн такси ретинде чакырган азаматтын пышакпен жана электр шокер менен коркутуу аркылуу өзүнүн 7000 теңге акчасы менен ВАЗ-2104 автокөлүгүн алып кеткенин айткан. Жетисай каласы Аксүмбек кафесинин алдында С есимдүү азамат автокөлүгүнө отуруп арткы орундугунан пышак такап электрошокер менен коркутуп Жетисай каласы менен багытын көрсөтүп өзүнүн алдын ала алып келген жиби менен автокөлүктүн ээси Х есимдүү азаматты байлап автокөлүгүн арткы орундугуна салып Жетисай каласынын ичиндеги Жетисай каласынын ичинде электрошиттин ичине тасап кеткен. Содан автокөлүктү минип С есимдүү азамат Сарыгаш ауданына карай жол алып сол Сарыгаш ауданында калдырып кеткен. Осы окуя боюнча жедел издестирүү аракеттерин жүргүзгөн криминалдык полиция кызматкерлери көп замай күдүктү азамат туткундап, ал 40 жаштагы жергиликтүү тургун болуп чыкты. Сол түнү кафеде көңүл көтөрүп, өзүнө такси чакырган азамат жаш жигиттин жигулине кызыгып, калай тартып алганын айтып берди. Сол кол менен пышак такадым булай. Сөйттүм да оң колумда электрошокту булай кезендим мен. Сүйттүмдө битип уруп эм, кийин ал колун көтөрдү осылай. Булай колун көтөрдү. Кийин электрошокту булай тастадым. Сүйттүмдө мен оган айттым. Врачка дедим, саган иштеген мен нем жок, мен сени пышактамайм да, басып калмайм да, только сенин машинаң керек эт маган. Содан кийин күдүктүү азамат жүргүзүүчүнү электр торабы кыймаратынын ичине тастап кеткен. Одан кийин көлүктү айдап кетет. Бирок қаладан узамай жатып, көлікті тоқтатып, тастап кетіпті. Қазіргі таңда 40 жастағы азаматтың кінәсі дәлелденіп, сот оны 5 жылға абақтыға жабу жазасына кесті. Кешегі тәулікте Шымкент қаласында 7 жол апаты тіркеліп, соның салдарынан 5 адам зардап шекті. Сондай оқиғалардың бірі Ордабасы алаңында орын алды. Мұнда жолаушылар тасымалдайтын автобус пен Mazda 323 көліктері соғысып қалған. Куәгерлердің айтуынша, автобус Қырғы базар жақтан Ордабасы алаңына түсіп келе жатқанда жеңіл көлік Жерана монументі жақтан шыға келіпті. Сөйтіп екеуі алаңның ортасында соғысып қалған. Қатты соққының кесірінен автобустың ішіндегі бір келінші құлап қалыпты. Оған оқиға орнына келген жедел жәрдем дәрігерлері көмек көрсетті. Абырой болғанда балалы келіншек ауыр жарақат алмаған. Одан өзге адамдар да зардап шеккен жоқ. Дегенмен көліктерге едәуір материалдық шығын келді. Оқиға орнына келген полиция қызметкерлері қай жүргізушінің кінәлі екенін тексеріп жатыр. Оңтүстік Қазақстан облыстық төтенше жағдайлар департаментінің өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстары қызметі мекемесінің алдын ала белгіленген жоспарына сәйкес өрт тактикалық оқу-жаттығуының бірі Шымкент қаласы Темірлан тас жолындағы әуежайда өтті. Жоспар бойынша осындағы Ан-24 ұшағынан өрт шыққан. Оны сөндіруге 11 арнайы техника, 1 штабтық автокөлік, 5 көлікпен сөндіру техникасы, 38 өрт сөндіруші және 46 офицер жұмылдырылды. Сонымен қоса, өзара әрекет ету нұсқаулығына сәйкес, Шымкент қалалық шұғыл қызметкерлер атап айтқанда жедел жәрдем полиция қызметкерлері, құтқарушылар, апатты медицина орталығының мамандары және нысанның әкімшілігі қатысты. Жаттығу кезінде қатты түтіннен көру мүмкіндігі шектелген жағдайда құтқару жұмыстарын жүргізу, өзара жолаушылар және экипаж мүшелерін қауіпсіз жерге көшіру тәсілдері пысықталды. Жоспарға сәйкес оқу-жаттығу алаңында 2 жауынгерлік учаске жұмысы ұйымдастырылды. Оқу-жаттығуға жауапты мамандар бұл іс-шараның ойдағыдай өткенін айтады.